Армысыздар, қадірменді достар. Біз бұл дәрісте ақша туралы қосымша ақпарат алып кетуге тырысамыз. Басында ақша рөлін екі металл атқарды. Бұл заманды біз биметаллизм заманы деп атаймыз. Ол екі металл күміс пен алтын болып табылады. Ертең келе ақша рөлін тек қана бір металл атқаратын болды. Ол металл алтын, және де ол заман монометаллизм заманы деп аталады. Енді ақша қызметтері туралы қысқаша ғана ақпарат алып өтейік. Ең алғашқы ақшаның қызметі ол құн өлшемі болып табылады. Яғни ақша арқылы барлық тауарлар өз құнын көрсетеді. Екіншісі айналым құралы. Ақша тікелей тауарды сатып алу және сатуға қызмет істейтін болып табылады. Үшіншісі төлем құралы. Яғни егер сіз белгілі бір затты сатып алатын болсаңыз, немесе белгілі бір қызметтің ақысын төлейтін болсаңыз, сіз ақшаны төлем құралы ретінде пайдаланады екенсіз. Келесісі жинақтау құралы. Яғни ақша айналымнан шығып бір жерге жинақталады, яғни қорға. Сол арқылы сіз ақшаны жинайсыз. Ең соңғысы әлемдік ақша болып табылады. Бұл ақша әлемдік тауар айналымына қызмет көрсететін болып табылады. Сол үшін әлемдік ақша қызметі деп атаған. Жалпы мына көрсетілген ақша қызметтерінің аттарының өзі сіздерге дефиниция болып табылады. Бұл ақпаратты біз сіздердің емтихандардан сүрінбей өтуіңіз үшін жасадық. Әзірше осы дәрістің электронды нұсқаларын көрсетілген сілтемеден таба аласыздар. Сіздерге рахмет, сау болыңыздар.